Осы видеоның соңына дейін көрсеңіздер, осы жерге қалай кіру керек екенін білетін боласыздар. Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге Ера KZ. Достар, бүгінгі видеода мен сіздерге Free Fire ойынынан 3 құпия жерді көрсететін боламын. Видео бастамастан бұрын лайк басыңыз, ал жаңадан келген көрермендер болса, каналға жазылып қоңыраушаны басыңыз. Ал ендеше біз видеоға кеттік. Достар, егер де сіздерге 100 кристалл керек болса, Рейлоның каналына тіркеліп кетіңіздер және де осы видеоға лайк басып, қалаған комментарий жаза кетіңіздер. Конкурстың жауабы келесі видеода анықтайтын боламын. Ал алдыңғы видеодағы конкурстың жауабын осы видеоның соңында айтатын боламын. Ал ендеше біз видеоға кеттік. И достар, біздің бірінші құпия жеріміз осы биікте орналасқан. Осы школға келеміз де, және осы коробкама сол жердің қасына келеміз де отыра қаламыз. Яғни осы жерден сіздерді ешкім байқамайды. Сіздер сыртта жүрген барлық адамдарды көріп, осылай атып оларыңызға болады. Яғни сіздерге біреу атып жатса, осылай отырып қалсаңыздар, сіздерді ешкім көрмей қалады. Сіздер аптечкаларыңызды қолданып, оларға қайта атасыздар. Бұл өте керемет жер, сіздер де қолданып көріңіздер. Ал біз келесі жерімізге кеттік. Ал достар, біздің екінші жеріміз ол Бимасакиның жанында орналасқан. Осы көпірге келеміз. Сосын оның шетіне барамыз да жайлап сол жерге түсетін боламыз. Бұл жерді кейбір адамдар біледі, кейбірісі білмейді. Егер білетін болсаңыз, комментарияға мен білемін деп жаза кетіңіздер. Егер білмесеңіздер, мен білмеймін деп жаза кетіңіздер. Көрейік, кімдер біледі, кімдер білмейді екенін. Осы жерге келеміз де жата қаламыз. Сол кезде адамдар сіздерді көрмейді, сіздер оларға ата аласыздар. Ал достар, біздің үшінші құпия жеріміз ол Clock Tower'да орналасқан. Бұл жерден сізді ешкім көре алмайды. Сіздер осы башняның қасына келесіздер, яғни артына тұрып аласыздар, сіздер бұл жерде ешкім көрмейді. Яғни жүгіріп атасыздар да Wi-Fi-ді сөндіресіздер. Wi-Fi-ді сөндіріп, осылай жүгіріп 999 плюс ұстағанша жүгіре бересіздер. Сосын жайлап алға шығып, тіп-тіке осылай баса бересіздер. Осылай тіп-тіке Бимасакиге қарай жүгіре бересіздер. Осылай тіп-тіке көп жүгіргендеріңіз өздеріңізге жақсы, себебі аз жүгірсеңіздер бұл баг істелінбей қалады. И достар, мінекей біз башняның ішіне кірдік. Бұл башняның ішінен сырттағы адамдарға ата аласыздар, олар сіздерге ата алмайды. Осылай кішкене рейтинг көтеріп алуларыңызға болады. Бірақ бұл жерде жүргенде сіздерге читерство деп бан беріп тастауы мүмкін. Әнекей бір адам жүр, қазір біз сол адамды өлтіретін боламыз. И достар, осымен видео аяқталды. Егер де сіздерге видео ұнаса, лайк басыңыз, каналға жазылыңыз, қоңыраушаны басыңыз. Алдыңғы видеодағы конкурстардың жауабы мына экранда шығатын болады. Осы балдарға мен приздарын жіберген болатынмын. Видеодағы конкурсқа қатысып кетіңіздер. Сіздермен болған Ера KZ. Пока-пока, чао. I'm so fucking ugly inside and I don't know. I don't think that I will find my love.